Пей воду асу, чтобы учиться лучше. Сәлеметсіздер ме, балалар? Менің атты жөнім Айна Замировна. Мен қазақ тілі мұғалімімін. Здравствуйте, ребята! Меня зовут Айна Замировна, я учитель казахского языка. Бүгін сабақтың тақырыбы «Әкеліңіз, көмектесейін». Сегодняшняя тема урока «Әкеліңіз, көмектесейін». Давайте помогу. Балалар, жаңа сөздерге көңіл бөлейік. Давайте обратим внимание на новые слова. Сыпайылық, вежливость, апарысу, относить, отводить, либо отвозить. Но в данном случае можно добавить как помочь, апарысу. Акелесу, приносить, приводить, либо привозить. Тоже помочь. Тарбие, воспитание. Алғыс айту, благодарить. Еще раз. Сыпайылық, апарысу, әкелісу, тәрбие, алғыс айту. Енді осы жаңа сөздермен мысал келтірейік. Давайте составим примеры с данными новыми словами. Как сказал Людовик XIV, точность, вежливость королей. Дәлдік патшалардың сыпайылығы. Новые слова я подчеркнула. Сыпайылық, вежливость. Әжеге сөмкені апарысу жақсы тәрбие. Помочь бабушке отнести сумку – хорошее воспитание. В данном примере даны два новых слова. Апарысу – отнести, помочь отнести. Және тәрбие – воспитание. Үйге тамаша көңіл әкелісу – жақсы әдет. Приносить домой прекрасное настроение – хорошая привычка. В данном примере у нас новое слово «акелесу» – приносить. Также можно «акелю», но так как у нас помочь приносить, мы будем друг другу тоже носить, но хорошее настроение. Келесі мысал. Следующее предложение. Бірінші наурыз алғыс айту күні. 1 марта – День благодарности. И это новое слово у нас сегодня – алғыс айту, благодарность. Давайте еще раз повторим слова. Сыпайылық, вежливость, апарысу, отнести, тәрбие, воспитание, әкелісу, приносить, алғыс айту, благодарность. Балалар, келесі сөйлемдерге көңіл аударайық. Я, жоқ, сұрақтарға жауап берейік. Обратим внимание на нашу таблицу, на наше предложение и ответим «да» либо «нет». Бірінші, үлкенмен кездескенде сәлеметсіз бе, қоштасқанда сау болыңыз деу керек пе? Нужно ли здороваться и прощаться со взрослыми, со старшими людьми? Я, жоқ. Әрине. Айтамыз, я сәлеметсіз бе, сау болыңыз. Екінші, үлкендермен сен деп сөйлескені дұрыс па? Правильно ли со старшими говорить на ты? Әрине жоқ, я? Сіз деп сөйлейміз. Мы обращаемся к старшим на вы. Үлкеннің сөзін бөлуге керек пе? Можно ли перебивать взрослых или старших? Әрине, біз үлкеннің сөзін бөлмейміз, да? Мы не перебиваем старших. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету керек пе? Нужно ли уважать старших и помогать младшим? Я, әрине, біз құрмет көрсетеміз және кішіге ізет көрсете аламыз, да? Мы уважаем старших и помогаем младшим. Барлық бала сыпайы болу керек пе? Должны ли все дети быть уважительными, вежливыми? Я, әрине. Барлық балалар сыпайы болу керек. Мы все проявляем вежливость друг другу. И келесі, соңғысы, последнее. Өзіңді, өзгені құрметтей білесің бе? Умеешь ли ты уважать себя и других? Әрине. Тамаша балалар. Өзіңді де, өзгені де құрметтей білу керек. Прекрасно, ребята. Нужно уважать и себя, и других. Следующее задание – вставить пропущенные буквы вместо многоточия. Сыпай, ылық.
И здесь я хотела бы вам сказать, что давайте вспомним закон сингармонизма. Да? Если у нас основные гласные звуки твердые, а, о, мысалы, я, о, онда әрине жуан болады. Тогда и остальные звуки тоже у нас твердые. Ал егер әсіресе мысалы е дауысты дыбыстар жіңішке болса, онда мында да жіңішке дыбыстар болады. Әдепт, ілік. Келесі сөз. Уважать. Құрметтеу. Но здесь обратите внимание, да, вы скажете, но здесь же у нас первый звук гласный твердый, о. А почему здесь так? Потому что данное слово заимствовано с другого языка. Келесі, воспитание. Тәрбие. Келесі, приносить. Әкелісу. Келесі сөз, следующее слово, относить, помочь отнести. Апарысу. А благодарность? Алғыс или алғыс? Конечно же, алғыс. Келесі сөз, семья. Какая же там у нас буковка пропущена? Отбасы. Сыпайылық, әдептілік, құрметтеу, тәрбие, әкелісу, апарысу, отбасы. Осымен балалар бүгінгі сабағымыз аяқталды. Жаңа сөздерді жаттай біліңіздер. Уважаемые ребята, на этом наш урок завершен. Не забываем учить новые слова. Сау болыңыздар. Для активной работы мозга нужно пить 1,5 литра воды в день. Пей воду АСУ, чтобы учиться лучше.